Енді Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне келсек. Бұл ұйымның тарихы 1996 жылғы әскери саладағы сенімді нығайту туралы қазақ, қырғыз, тәжік, қытай, ресей секілді 5 мемлекеттің Шанхай қаласындағы келісімнен бастау алады. Әуелгіде құрылтайшыларының санына қарап, Шанхай бестігі деп аталған халықаралық бірлестікке 2001 жылдың маусымынан бері Өзбекстан мүшелікке өтті. Содан бері Шанхай ынтымақтастық ұйымы деген атаумен жұмыс істейтін құрылым бүгінде аймақтағы қауіп-қатерге қарсы тұратын жеке батырлардың бірі. Батыстық сарапшылар мұны НАТО-ға бәсекелес деп бағалап, бәсін төмендеткісі келгенмен, Шанхай ынтымақтастық ұйымы жарғысынан ауытқыған жоқ, жүрісінен жаңылған емес. Басқа мемлекеттерге немесе халықаралық ұйымдарға қарсы бағытталған әскери блок еместігін дәлелдеумен келеді. Бұл жолғы жиында аймақтық қауіпсіздік, терроризм, экстремизммен күрес, шекарадағы жанжалдарды реттеу, сауда-саттық қарым-қатынасты жетілдіру секілді мәселелер талқыланды. Осылардың ішінде қауіпсіздік пен экономикалық ынтымақтастықтың орны бөлек. Соңғы жылдары терроризм мен экстремизм ғаламтор арқылы насихатталатын болды. Сондықтан электронды шекара, кибер қауіпсіздік сынды ұғымдарды қолданысқа енгізіп, қорғанатын кез келгенін Қазақстан президенті былтыр айтқан болатын. Биыл сол бастама пісіп жетіліп, қайтадан талқыға түсті. Шартарап көз тіккен Шанхай ынтымақтастық ұйымының кезекті саммитінен Жайнагүл Төлеміс сөз алады. Шанхай ынтымақтастық ұйымы 3 миллиардтан астам тұтынушыны қамтиды. Әлемнің тең жарымына ықпалы жүреді. Қазақстан үшін бұл ұйым шеңберіндегі ықпалдастықтың келешегі зор, өйткені алтылыққа мүше елдердің экономикалық, қаржылық, технологиялық әлеуеті зор. Мәселен, Қытай биыл дамушы елдердің таландыру үшін 10 миллиард доллар көлемінде қаржы бөлмек. Ресей мен Қытайды азаттық ұмтылған ұлтжан кешкілер мазалап, Орталық Азия Ауғанстанда өндірілген есірткінің транзитін айналып, террор, экстремизм белең алған тұста бас біріктірген алты ел алғашында қауіпсіздікті күн тәртібінен түсірмеді. Діттегені өзгеге сес көрсету емес, шекарадауын шешіп аймақтың берекесін қашырған мәселелерді бір жақты ету болатын. Қытай Халық Республикасы Құдай берген көршіміз, 1700 шақырым шекара бар екі арада. Бұл еш уақытта шешілмей келе жатқан шекара Қазақстан үшін талай қасіретті болар еді, бірақ та өткендегі председатель Зенжамин Мырзамен бұл мәселені біз шешкенбіз. Соны шешкеннен кейінгі келіссөздердің барлығын мынау Шанхай ұйымына көшіріп, Шанхайдың ұйымы пайда болды. Содан бері жыл сайын кездесіп, көп мәселелерді шешіп отырамыз. Азияға әмірін жүргізуге құштар көне құрлық, жер жаһандағы демократиялық үрдістердің санитары болғысы келетін Құрама Штаттар бүгінде Шанхай алтылығының шешімімен санасады. Өйткені құрылым сол батысты мұнай газбен қамтамасыз етіп отырған елдердің экономикалық мүддесі тоғысқан аймақ. Табиғи байлық жағынан Біріккен Ұлттар ұйымынан кейінгі екінші орында тұр. Әрі есірткі саудасы лаңкестік секілді қауіп-қатердің ордасын ойрандай алатын алып күш. Ұйымның аймақтағы араздыққа әділ төре боларын сырт көз мойындай бастады. Бейжің кеңесінде алтылық Ауғанстанның ұйымға бақылаушы болу ниетін құптады. Біз Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің көшбасшылары бірауыздан байланыстарды әлі де тереңдетіп, жаңа мазмұн беру керек деп шештік. Террор қаупін ескере отырып, ұйымның әр елдегі, аймақтағы, әлемдегі маңызын арттыра түсеміз. Шанхай рухындағы құрылым бейбітшілік пен келісімнің тұрағына айналды. Бұл жолы Ауғанстанды бақылаушы ел ретінде қабылдап отырмыз. 2014 жылы Ауғанстаннан халықаралық күштер шығарылады. Лаңкестік топтар осы оңтайлы сәтті тосып отыр. Әскерге әдісімен күш алып, лаң салуы мүмкін. Сондықтан Ауған үкіметі ішкі тұрақтылықты уысынан шығарып алмау үшін сырттың қамқорлығына мұқтаж. Кабулға бақылаушы мәртебесінің берілуі трансұлттық қауіп-қатерге қарсы тұруда Ауған әріптестерімізбен тығыз қарым-қатынас жасауға мүмкіндік береді. Мұнымен қоса Шанхай ұйымы аясындағы әріптестіктің тағы бір маңызды бағыты кибертерроризмге қарсы тұру. Жаңа қатерлерге лайықты жауап қату үшін желі ішіндегі механизм киберпол құру керек. Бейжіңде бұл жолы батыл мәлімдемелер жасалды. Биік мінберден айтылған кейбір ойлар әлеуеті әлжуаздау елдерді қуыршаққа айналдырғысы келетін алыптардың ниетінен алшақ. Алтылықтың көп ұстанымы Біріккен Ұлттар ұйымының қағидаларымен ұштас. Мәселен, мемлекет басшылар кеңесінде қабылданған декларацияда Иран мәселесін тек бейбіт жолмен шешу керек делінген. Шанхай ұйымы тараптарды төзімділікке алып, араздасқан елдерді араға от салатын мәлімдемелерден аулақ болуға шақырды. Бүгінгі саммит Иран үшін өте маңызды оқиға. Өйткені бұл жерде ондаған елдің мемлекет басшылары бас қосып жатыр. Біз ұйым шеңберіндегі мүмкіндіктерімізді кеңейткіміз келеді.
Ұйымның ендігі бағыты келіссөздер қорытындысында қабылданған декларацияда көрініс тапты. Мемлекет басшылары аймақтағы ұзақ мерзімді бейбітшілік пен гүлдену жолындағы құжатты қабылдады және Шанхай ынтымақтастық ұйымының орта мерзімді даму стратегиясы туралы шешімді бекітті. Барлығы әр саланы қамтитын 10 құжатқа қол қойылды. Қазір аймақтық мәселелердің біршама саябырсыған шағы, сондықтан елдер алаңсыз экономикалық ынтымақтастыққа ұмтылып отыр. Партнерство. Біздің бірлескен жұмыстың негізгі көрсеткіші жүзеге асырылған жобалар мен өзара тауар айналымын ұлғайту түріндегі нақты нәтижелердің жетістіктері болуы керек. Шанхай ынтымақтастығы ұйымының арнайы есепшоты мен Шанхай ынтымақтастығы ұйымының даму банкі тәрізді экономикалық жобаларда қаржылық қамтамасыз етудің тетіктерін қалыптастыру және жұмыс істеу қағидаттарын келісуді жеделдетуді ұсынамын. Ұйымның көлік транзиттік әлеуетін пайдалану ынтымақтастықтың болашағы бар бағыты. Бұл Шанхай ынтымақтастығы ұйымы аясында өзара тауар айналымын ұлғайтуға, біздің елдеріміздің нарығын біріктіруге, Азия мен Еуропа арасындағы транзиттік жүк тасымалын кеңейтуге мүмкіндік береді. Шанхай ынтымақтастық ұйымына осы кезге дейін Беларусия мен Шри-Ланка ғана бақылаушы болса, қазір бұл санатқа Ауғанстан қосылды. Ал мемлекет басшыларының ортақ шешімімен Түркияға диалог жөніндегі әріптес мәртебесі берілді. Бұл Шанхай рухындағы ұйымның жыл сайын үлкен институт ретінде қалыптасып дамып келе жатқанын аңғартса керек. Жаңарған құрам келер жылы Бішкекте бас қосады. Мемлекет басшылар кеңесіне төрағалық кезегі Қырғыз Республикасына өтті. Жәнегүл Төлеміс, Мұрат Байгерей, Ерболат Мешітбай, президент Теле радио кеші.